Қазақ радиосында жанды дауыста жұлдызбен бірге ән салайық. Қайырлытын құрметті радио тыңдарман, Қазақ радиосының тікелей толқынында ән салайық бағдарламасы алдағы бір сағат көлемінде сіздерге жанды дауыста әсем ән ұсынатын боламыз. Сондықтан біздің толқынымыздан алыстамаңыздар. Арнамызға енді ғана қосылған барша тыңдармандарымызға көтеріңкі көңілге, әрі Астананың түнінде баршаңызға сәттілік тілейді. Ал ән салайық бағдарламасы өзінің ән салайық конкурсын ары қарай жалғастыруда, сондықтан да өз әндеріңізді Қазрадио төменгі сызықша ковер хэштегі бойынша Инстаграмға жолдауды ұмытпаңыздар. Жеңімпаз жақын уақытта белгілі болады. Ал бүгінгі бағдарламаны сіздер үшін жүргізетін мен Ерташ Жақыппай, және де Абай атамыздың өзі есімін ойлап тапқан Айдай Керім Әйгерім Оралбекқызы. Жәнде менің әріптесім жігіттердің төресі Ерташ Жақыппай. Мақташым мені жақсылап. Ал бүгін біз тамаша ән айтатын боламыз, өйткені біздің студиямызда керемет қонақ. Енді бұл кісінің атағын конкурстарда, жеңген конкурстарын тізбелейтін болсам, бір сағат жеткіліксіз болады ау. Сондықтан жай ғана қазақтың қарапайым қызы деп айтайыншы. Өйткені барша қазақ Маржан Арапбаева десе бәрі айтылғандай болады. Және де жақында ғана алған атағыңыз мәдениет қайраткері, иә? Иә, өте дұрыс. Еңбек сіңірген. Еңбек сіңірген қайраткері. Қайраткер атағына ие болдым бұл арманға. Сонымен қатар кеше ғана Қазақ радиосының жоғарғы лига әншісі атандыңыз. Ол да бір керемет, осындай бір жаңалық. Иә, кеше өзім қалай жоғарғы лигаға өтіп кетіп бара жатып, телефон шалып, сондай бір керемет жаңалық естігеніме өте бір қуандым. Қош келдіңіз. Маржан Арапбаева бүгін біздің студиямызда. Көңіл күйіңіз қалай? Тамаша, өте керемет. Астананың суығы даусыңызға әсер етіп жатқан жоқ па? Аязы дейші, суық деген былай тұрсын. Бұл қалада тұрып жатқаныма 11 жылдай болды. Үйрендім дейсіз ғой. Желіне де бәрін үйрендік. Сәл алыстап кетсек, Астанаға сондай бір тартып тұрады. Өзім бір сүйікті қалам. Сонда да ешқандай бізге суық әсер етпейді. Қайтаға біз қатаямыз. Енді боламыз. Сол еркелік, сол сұлулық, сол энергетикамен Қазақ радиосының тыңдармандарына жанды дауысты әдемі ән сылайтын Маржан Арапбаева бүгін біздің студиямызда. Сондықтан да қоңырау шалыңыздар. 55-33-55 байланыс телефонымыз. Өздеріңіздің сауалдарыңызды, әдемі тілектеріңізді жолдауға мүмкіндіктеріңіз бар. Сонымен қатар Инстаграм желісінде де тікелей толқында отырмыз. Маржан ханым да тікелей толқында отыр. Сондықтан сол жерден бізді көре аласыздар. Ал бүгін бізді музыкамен сүйемелдейтін радио бэнд тобы, және де бүгінгі тамаша концерт мейстеріміз. Дұрыс айттым ғой, иә? Концерт мейстеріміз Құралай Канапина. Жаңа сонша екеміз репетиция жасап дайындалдық, әншілерден бетер дайындалдық, бірақ сонда да қате айттым. Ренжімейсіз ғой? Бәрекелді. Бүгін тамаша осылай музыкамен сүйемелдейтін болады. Ал енді Маржан ханым, қош келдіңіз біріншіден. Енді біздің бағдарламаның дәстүрі бойынша әрдайым бағдарламаны халық әнінен бастайтынбыз. Халық әнінен дәстүрлерге жақын әндерден бастаймыз. Тыңдарманға, тыңдарманның құлағы үйренген әндер деп айтсақ та болатын шығар. Сондықтан өзіңізден әңгімеге тартпас бұрын бірінші сол әнді тыңдап алсақ. Жарайды, орындап берейік. Біз мұнда ақылдасып, Қосыны қорлан ән орындап берсек, Естайдың осы керемет, бұрыннан сондай сүйіп тыңдайтын орындап жүрген әндерінің бірі. Қабыл алыңыздар. Маржан Арапбаева Қазақ радиосында Қосыны қорланды орындайды. Yeah.
Маржан Арапбаева Қазақ радиосының студиясын осындай жанды дауыста жарып жатқан қандай еді тура бір қайда отырғанымды мына Қазақ радиосы тікелей эфир жанды дауыс па деп өзім тура таң қалып қалдым ғой. Иә, бәрекелді. Нағыз әнші. Негізі қазақтың әндері керемет қой. Шыны керек. Қазақтың кең даласы. Басқаша ерекше сондай сезінесің. Сізге алғысым, бірден алғыс айта берейінші. Сұрақ қоймаймын, тек қана алғыс, алғыс, алғыс дейсің ғой. Енді Маржан ханым, бұндай дауыспен конкурсқа қатыспау күнә деп айтсақ болатын шығар. Сіз күнәға батпай, сол 1992 жылдан бастап... Күнәға батпай барып қайтыңызшы. Жоқ, 92 жылда ең бірінші рет конкурсқа қатыстыңыз, иә, әнші балапанға? 91 жыл, иә, әнші балапанға қатыстыңыз. Ол кезде шыны керек, мен бұл айтқанда әнші балапан емес, балапаннан бұл тауыққа айналып атқан кезім ғой, 14 жас. Сонда да 14 жаса қазір қарасаң, қыздар деген шаштарын боянып дегендей ислам шығады. Ал біздің басымызда бантик, мен басымда бантик, сол есімде бар. Бантикта басында, бірақ үстіме қазақша көлік киіп алам. Сонымен қалған орындап шықтым, бірінші орын алдым. Сол кезде қуанышымда бір шек болған жоқ, әрине, бұл ең бірінші бастамам, сахнаға шығуым болды. Одан кейін үлкен, былай айтқанда, перерыв. 10 жылдан соң, а жоқ, қателесемін, 8 жылдан соң 22 жасымда бірінші рет жасқанат байқауына қатыстым. Неліктен болғанда білмеймін, негізі көбінесе былай айтқанда әлгі бір дауыс ауысатын кез болып жатады ғой. Жоқ. Онда да жасқанат байқауына сізді демеп баруға көндіріп, қатысуға көндірді бір шама азаматтар. Әрине, көндіргенде мен өз-өзіме сенген жоқ, мұл жасқанат, мен қайдағы деп, мүмкін емес, жоқ, мен дайын емес, не айтам ол жерде, мен жай ғана жаңағы мұғалім болып жүріп, осы кезде жаңағы былай айтқанда мейрамханаларда ән айтып жүрген әнші, жай ғана қатардағы бір әнші болып жүрдім, мен өзіме сенген жоқпын. Кейін енді көзіммен көріп, құлағыммен естіп, сол жаңағы атмосфера кірген кезде кішкене жаңағы былай айтқанда құштарлық пайда болды. Жасқанаттан соң басқа да байқауларға барғым келіп, сондай бір жеңіске жеткім келіп, сондай бір өз өзіңізге деген сенімділік пайда болды ғой, иә. Сөйтіп айтсақ та болады. Енді мұндағы Маржан ханымның әндерінен де байқауға болады, иә, ертас рух, жігер, өзіне деген сенімділік. Және де айта кетейік, жасқанат байқауынан кейін келесі жылы Азия дауысы байқауына қатыстың, және де сол байқау сіздің есіңізде бар шығар деп ойлаймыз. Ауырып тұрсаңыз да сахнаға шықтыңыз. Сол сәт есіңізде ме? Сол сәт. Екінші күні Азия дауысы байқауының. А, сіз жүре болған сияқтысыз. Сіз болдыңыз ба? Қасыңызда болдым ғой мен. Негізінде енді ауырсаң да, не қылса, қалай болса да, 39 температура болып тұрса да, әртіс деген ол барлығын ұмытып кетеді ғой. Сахнаға шыққан кезде ауырғаның сол пәсте жаңағы барлығы шығып кетеді, бүкіл жаңағы ойдан шығып кетеді, тек қана ән айту керек. Енді ол кезде де былай айтқанда мен былай айтқанда сыроват дейді ғой, енді сырой піспеген болып тұрған әншімін. Былай айтқанда қорқыныш бар, басқа бар, репертуар, қандай әндер айту керек білмейсің, қандай киім керек екенін білмейсің, бірақ бірте-бірте былай тай-тай басып былай айтқанда өмір ол өзі сабақ береді. Өмірдің өзі қанша уақыт өмір сүресің, соншалықты үйренеді екенсің. Енді былай-былай ақырындап енді соңында мынандай шешімге келдім. Так, Маржан, сен өз-өзіңді іздеп жүрсің, әлі тапқан жоқсың, болды енді мынандай әндер орындайсың деп жаңағы өз-өзіме ән шығара бастадым. Өйткені соны сезіп тұрдым мен, шығаруым керек осындай бір былай айтқанда рух беретін, көңілді мынандай әндерге қатты былай бет бұрдым былай айтқанда. Ал енді біз жаңағы конкурстарды айтып жатырмыз ғой, әрбір конкурстың енді уақыты, өзіндік бір уақыты болады. Ол кезге сіздің жаңағы тамағыңыз ауруы мүмкін, әртүрлі суықтан, неше түрлі енді әншілерге енді жабысатын аурулар да көп болады ғой, өз тамағына. Содан қалай құтыласыз, қандай құпияларыңыз бар? Бізде ешқандай құпия жоқ. Мен жүрген жерімде бүйтемін, маған мұздай кола әкеп беріңіз деймін. А, мұздай ма, ештеңе болмай ма, может быть кипяток жаңағы араластырамыз дейтін, етім жоқ, мұз салыңыз ішіне деп. Негізінде ешқандай бір күтім деген жоқ. Тіпті кез келген жаңағы жерде былай адамдар сұрап жатады, ауырып тұрсыз ба бүгін деп, мен айтамын жоқ, бұл менің өзімнің дауысым. Осындай бір қарылып шығады ауру дауыстар сияқты. Негізінде кішкене былай айтқанда кезінде енді студент кезімде сорвать еткенмін,
дұрыс айтпағам, содан тез қосынай болып қалды дауысым. Қазір ешқандай суықтан қорықпайды. Ем, ол негізінде ең дұрыс ем, ол профессионалдарға бару керек қой. Арнайы врач бар, лор, фониатр деген арнай дәрігер бар, сол кісілер өздері емдейді. Құятын жаңа майлар бар, витаминдар бар, барлығын құйып, андасында барып тұрамыз. Бірақ енді сізге фониатрға енді бармауыңызды тілейміз. Әрдайым осылай қазақ елін тамаша дауысыңызбен қуантып жүре беріңіз. Енді әнге кезек берейік, бізде тыңдармандарымыз ән тыңдаған жақсы көреді. Қандай ән орындаймыз? Сен мықтысың, орындайық, е? Дәл содан бастайық. Бастағанда жалғастырайық соны. Ең мықты, ең біздің жігерлі, әдемі, бақытты қазақ елін азаматтарына арнаймыз. Ендеше қазақ радиосымен бірге болайық. Дәл қазір Маржан Арапбаева сен мықтысың деп барша қазақстандықтарды әнмен жігерлендіретін болады. Әнші қыздарының бірі, ең сұлуда, ең әдемі Маржан Арапбаева. Дайындықсыз жігіттер жарайсыңдар керемет. Ялы радио бай. Дайындықсыз деп мақтан. Маржан Арапбаева Қазақ радиосының ән салайық бағдарламасында бізге дәл қазір қоңырау шалған тыңдарманымыз бар. Қайырлы түн. Алло, қайырлы күн, саламатсыздар ма? Ассалаумағалейкум. Таныс болайық.
Мен есімім Султан Болат. Султан, қай өңірден хабарластық? Мен негізі Шымкент қаласынан, сол Маржан апай мен қателеспесем жерлесім болып келетін, нақты қай жерден екенін білмеймін енді. Дұрыс-дұрыс. Негізі оңтүстік өңірінен шыққанмын. Бірақ қазір Астаналық. Бұрынғы Алғабас ауданынан, Боралдай ауылынан, бүкіл жерлестеріме осы сәтті пайдаланып. Үлкен дұғайдым. Сәлем, жолдасым. Ал енді сұрағыңыз бар ма? Бізден де сізге сәлем. Мен сізге негізі творчестволық табыс тілеймін деп, кішкене тілек айтайын деп хабарласқан едім негізі. Мүмкін болса бір қолға салып қояйық енді, егер мүмкін болса бір жанды дауыста бір әнді сұрап көрейін деп едім, егер мүмкін болса. Бізде барлығы жанды дауыста, өйтіп бізді намысымызға тимеңіз біздің. Біз бір сағат көлемінде жанды дауыста ән саламыз. Ұнататын бір әні бар еді, сол Маржан Арапбаеваның. Сол қандай әні? Сол ма деген әнді мүмкін болса жанды дауыста орындап берсе бір қуанышты болып, қуанып қалар едім енді. Онда видеоге негізінде айтып жатырмыз ғой, мұнда ешқандай дайындықсыз былай ойнап келіп отырмын, бір шумағын орнап келіп. Жақсы, сол ма? Иә. Тыңдарманның сұрауы бойынша. Қандай тонар есет деп. Тағы да, тағы да өзінсіз таба алмай, тағы да өзімсіз тағы да келем деп келмедім неге, үшін мені сен басқаны басталар махаббат дастаны, бірақ менде болмас олда. Құрғаным болғаның үәдінде тұрғаны, сол ма айтқан сөзін қалды ма жолда. Сұрау бойынша. Жанды дауыста таза импровизация. Біздің радиоментің жігіттері де бірге еріп кетті. Маржан Арапбаева да дайындалмаған ән мүлдем. Бірақ енді күнделікті концерттерде, тойларда орындап жүрген әндердің бірі ғой. Сондықтан аяқ асты осылай тыңдарманның сұрауын қабылдағаныңызға тыңдармандардың атынан мен алғыс білдірейін. Бізге хабарласқан тағы да бір тыңдарманды көп күттірмей тікелей толқынға қосайық. Содан кейін бағдарламамызды ары қарай жалғастыратын боламыз. Сонымен тікелей толқындасыз. Алло. Ассалаумағалейкум, қазақ елі, қайырлы түн. Уағалейкум ассалам, қайырлы түн. Таныс болайық өзіңізбен. Мен Батыс қаласын, Орал қаласына хабарласып келдім. Есімім Есенғали болат. Мен Маржан апай, сәлеметсіз бе Маржан ханым? Сәлеметсіз бе. Сіз мені көріп тұрғандайсыз, мен сіз көрмей тұрған сияқты, сондай бір сезім болып тұрды менде. Сәлеметсіз бе, тыңдап тұрмыз сізді, хабарласқаныңызға рахмет. Мен сізді өте қатты жақсы көремін, қатты сүйіп тыңдаймын. Сүйікті жұлдызыңыздың бірі сіз ғой, енді сізге творчестволық табыс тілеймін. Рахмет. Сосын менің дейтін өтініш, жан сырым ән тарихын айтып берсеңіз және де тірілей орындап берсеңіз. Жан сырым міндетті түрде ол әнді шырқайтын боламыз. Орындаймыз әрине. Бүгін негізі стол заказов болып отыр ғой. Иә, жан сырының тағдыры бұл әнді жазған Қайрат Байкенов. Және де ең бірінші бұл әнді орындаған, өкінішке орай марқұм болып кеткен Зере есімді әнші қыз, қазақтың сондай талантты қыз орындап кеткен. Өкінішке орай ол кісімен былай жақын таныс емес болғанмын, бірақ естігенім бар. Сондай бір әдемі, бір жүрегін салып орындаған. Өкінішке орай сол ән былай айтқанда орындаушысымен бірге бір жоқ болып кеткен секілді болды. Жаңағы өліп қалмасын ән жалғасын деген сондай ниетпен Қайрат осыны ұсыныс жасады, осы әнді концертке орындап шық деп. Екінші дем беріп. Сосын бірте-бірте жаңағы репертуарға енгізіп, сондай Қайрат маған өте ұнап қалды, осы ән орындайыншы деген кезде, әрине Маржан, менде бір талай әндер бар, орында, мен әрқашанда саған сондай, енді екеуміз жақын доспыз ғой енді былай айтқанда,
сол орында айтшы деді, сонымен осылай айтып жүргеніме бір екі жылдай болып қалды. Көрермендерге ұнап жатыр. Ендеше дәл қазір орындап жіберуге не кедергі бізде? Ешқандай кедергі жоқ. Дайын ғой, иә? Дайын. Біздің жігіттер дайын, және Маржан Арпаева Қазақ радиосының тікелей толқынында жанды дауыста. Ал құрметті тыңдармандар, сіздер хабарласыңыздар, біз осы әннен кейін жұлдызды жекпе-жек радио ойынын ойнайтын боламыз. Және радио бэнд бұл қошеметтің барлығы сіздер үшін. Біз тыңдармандарымызға байланыс телефонымызды қайталайық. 55-33-55. Астана қаласының коды 717-2 хабарласыңыздар. Мен әлі әннің жетегінде еріп кеттім. Рухани рахаттанып отырған жайымыз бар. Шыны керек. Осындай кезде менің есіме мынандай өлең түсіп отыр. Мұхтар Шахановтың өлеңі бар. Ғұмырымыз сан үміттен тұрады, сан күдіктен тұрады екен. Таңырау кімнің қанша керек болса құлағы, керең болса құлағы секілді оған бүкіл дүние саңырау. Өмір шіркін кейде жомарт қолымен сараңдардың шайына сүт қатады, кейде қызық тұлпар жүрген жолменен есектерді кетіп бара жатады дейді. Бізде фонограммамен ғана, бір ғана әнмен қазақ эстрадасында Маржан Арапбаева жүрген сахнада ән айтып жүрген әншілер бар, жоқ емес. Иә, Маржан ханым.
Я негізінде дұрыс. Фонограммамен ән айтып жүргендер өте көп жанды дауыста. Жоқ, жоқ, негізінде. Жоқ, бар ғой, бар ғой. Бар, енді өзіміз де айтамыз ғой, шыны керек. Жоқ, фонограммамен айтасыз, жанды дауыста айта алмайтындар. Мен солай айтайыншы. Біздің ән салайық бағдарламасына келе алмайтындар, келмейтіндер деп айтайықшы. Ондай да әншілер бар ғой, жоқ емес. Енді оны мен айтайын, сіз енді өзіңіздің әріптестеріңіз ғой. Жоқ, негізінде. Бірақ дегенмен сондай кезде бір өзіңізге бір жаңағы мысалға осындай талантпен сізден де кейде танымал болып кетіп жатқан адамдар бар. Бір ғана әнмен. Сол кезде жүрегіңіз ауырмай ма? Жоқ. Сіз өзіңіз ешкімде шаруам жоқ дейсіз ба? Әркімнің өзін былай айтқанда барлығына күннің астында орын жетеді. Перевод. Всем хватит места под солнцем, да? Негізінде біреуге қызғану, көре алмау, біреуді айыптау деген сөз өз-өзін жоғалту деп есептеймін мен. Әрқашанда адам деген өзіне сенімді болу керек, өзінің қателерін жөндеу керек, жұмыс істеу керек, ұмтылу керек, болды. Ал енді сен мынау бүйтіп кетті, хит болып кетті, басқа болып кетті, алға шығып кетті ғой деген сөз. Жоқ, жоқ, мен ондай мағынада емес. Мысалға бізде фонограмманы тыңдап, сол фонограмманы ғана жақсы көретін біздің халықтың талғамы солай қарай кетіп бара жатқан секілді. Жоқ, қазір қашан біз жанды дауысты тыңдауға шақырамыз? Халықта қазір шыны керек халыққа алдаймайсың. Қайсы фонограмма, қайсы жанды дауыс екен бірден біледі. Біледі, әрине. Бірте-бірте соған келе жатырмыз, шүкір. Жаман орындасын, жақсы орындасын, не болса да жанды дауыспен орындаған ол басқаша өзгеше жетеді ғой көрермендерге, тыңдармандарға. Оны барлығымыз білеміз, барлығымыз ақиқат. Сондықтан да болашақта бәріміз жүргендер түзеледі деп ойлаймын. Жақсы. Иә, көш жүре түзеледі дейді, сондықтан да біз сенімдеміз. Енді біз Ерташ жұлдызды сол қанша жүреді екенін біз біліп алайын деген ғой. Жұлдызды жекпе-жек районына кезек берейікші. Енді дәл қазір хабарласқан тыңдарманымыз бар екен. Алло, қайырлы түн. Алло, қайырлы түн. Ерташ, әйгерім, қайырлы түн. Ассалаумағалейкум. Алейкумассалам. Мен мына тұрақ тыңдарман ғой, жақсылық қызылордадан. Жақсылық қызылордадан. Көп болды ғой хабарласпағаныңызға. Енді мен көптен тыңдап отырмын, маржанның дауысын естіп керемет. Сахнадағы дауыстан айырмашылық жоқ. Басынан бастап осын тыңдап келемін. Бірінші Гүлнұр Оразымбетовадан кейін осы маржан ғой маған аттырған дауыстары. Жақсы, үнемі ән салайық бағдарламасын тұрақ тыңдарман. Енді бізде уақыт тығыз, сондықтан да бүгінгі жұлдызды жекпе-жек радиоына дайынсыз ғой? Аха, көрейік, тәуекел. Жақсы, бастайық. Маржан ханым, біз қазір ән қоятын боламыз әннің басын. Ол әнді кім орындайды екен, және де қандай ән екенін табуыңыз керек. Сіздің қазақ эстрадасын қалай тыңдайтыныңызды білейік. Көбіне шетелдің әндерін айтасыз. Сондықтан тексерейік. Иә, тексеріп көрейік. Оң жақ бұрышта Жақсылық Мырза, сол жағыңызда Маржан Арапбаева. Кім жеңеді екен көреміз қазір. Ендеше бірінші аудио сұрақ, кеттік. Жұлдызбен жекпе-жек. Сонымен? Иә, сізге кезек, әлде қызға кезек береміз бе? Ғазизхан Шекербек, бұл мен еркекпін деген ән болу керек. Еркекпін мен. Деген ән күшті ән, керемет ән. Иә, қошеметтеріңіз. Сонымен 1-0 Жақсылық Мырзада. Бір ұпай. Екінші аудио сұраққа кетеміз, бірақ Жақсылық, бізде қазір кезекте Маржан ханым, сондықтан бірінші жауап беріп қойып жүрмейміз. Жұлдызды жекпе-жек, кім бірінші? Бұлбұл құс туған жерден гүл іздейді. Ескендір Хасанғалиев. Тыңдайық. Дауысын тыңдайық. Бұлбұл құс туған жерден гүл іздейді. Иә, 1-1 Роза Бағланова әйелі. Ескендір ағамыздың тамаша әні Әдемі ау деп аталатын бұлан. Келесі аудио сұрақ. Үшінші. Жоқ, Роза Бағланова емес, Маржан ханым. Толқын Забирова? Әрине, Толқын Забирова. Сіз аз қалдыңыз. Сентембрді қарап отырмын ғой енді. Жақында Алтынай Жорабаева орындады, ол кісі емес пе екен деп жаңа тыңдап отырмын. Сонымен 2-1.
Екіде бір жақсылық мұрза сізде әлде мүмкіндік бар, сонымен. Төртінші аудио сұрақ. Сағынған ақ маржан, Заттыбек мен жерлесім көршім менің. Е, Заттыбек көп болсын ұлы. Енді бізде Опай саны мен Маржан ханым жеңіп тұр, бірақ дегенмен соңғы әнді тыңдайық. Жақсылық, сіз табуыңыз керек бұл әнді. Аға, қалса, атай ма. Е, кеттік. Сізге таныс па, Маржан ханым? Бір жерде есіңіз сақтың. Бұл Маржан Арапбаев ба, жаңа орындаған әні ғой гитарамен. Жансырым ба? Тыңдайық. Маржан ханымды құттықтаймыз, және дәл қазір бір әдемі ән тыңдасақ. Я, Ертас. Қандай ән тыңдаймыз? Жетем. Бір өзің қалауларыңыз болсын. Жетем. Барша тыңдармандарды таң қалдырған, талай алшақын шетелдіктерді әуелі таң қалдырып жүрген Маржан ханымның репертуарындағы әндердің бірі. Махаббат тіліндегі. Жетем. Мен сені жақсы көремін. Ne qu'il existait d'autres façons de se quitter, quelques éclats de verre auraient peut-être pu nous aider dans ce silence amer. J'ai décidé de pardonner les erreurs qu'on peut faire entre s'aimer. De corps la bulle de vie en moi souvent te réclamer, parce que comme une mère tu me portais, me protégeais. Je t'aime les ce sens qu'on n'aurait pas dû partager. Un bout de moi tu rêves. Je vais crier, je t'aime, je t'aime. Comme un fou, comme un soldat, comme une stèle sur une main. Je t'aime, je t'aime. Comme un loup, comme moi, comme maintenant que je ne suis pas. Tu vois, je t'aime comme ça. De corps, je t'ai confié tous mes sourires, tous mes secrets. Même si nous sommes le frère et nos gardiens. Satan me regarde et l'on sait. Je t'envole le cœur, du corps qui se fasse la paix. Je t'aime, je t'aime. Comme un fou, comme un soldat, comme une star de cinéma. Je t'aime, comme un loup, comme quoi, comme un homme que je ne sais pas. Tu vois, je t'aime comme ça.
Сіздің зор дауысыңызды, үлкен жүрегіңізді шын жүректен французша айтқанда жүретеміз. Рахмет. Я, бұл Маржан Арапбаева болатын, қазақ тіліне ұқсас француз тілінде ән салған, қазақ радиосының тікелей толқынында ән салайық бағдарламасында. Маржан ханым, қанша тілді ән білесіз? Мен деген деп, негізінде ол тілдерде сөйлей алмаймын, мен негізінде ағылшында да өте жақсы, былай айтқанда жақсы түсінбеймін да. Бірақ әнмен жауап бересіз ғой шетелдіктерге. Негізінде енді сөздерін былай қалай айтсам болады? Түсінесіз. Мағынасын түсінемін әрине. Былай тілде еркін сөйлей алмасам да, бірақ көп деген репертуарымда көп деген әндер бар. Кәрше де, қытайша да, өзбекше де, түркше де. Кәрше бір әннің бір қайырмасын қысқа ғана, ешқандай сүйемелдеу. Кәрше? Иә. Хори. Сейчас. Есіме түсіріп алайын. Ори кариганнаю, олмана туканнаю, саранхэтан нэгэсу. Пиэвшир. Ичин нанюн ирэтун, кымам. Деген, короче, в общем. Маржан Арапбаева, Қазақ радиосының. Қазір кәрі ұлтының адамдарында бұна не деп жатыр, деп ұшып жүрмесін, сөзден кішкен бұл қалдым. Жақсы, енді өткен жылға өкпе жоқ, келер жылдан үміт көп деп жатамыз. 2017 жылды қалай қорытындыладық? 2017 жылы өте жақсы бір сондай мәнді, өте қуанышты жағдайларға бай сондай бір жыл болды. Ешқандай бір жаманшылығын көрмедік, шүкір Аллаға. Күннен күнге еліміз дамып, міне былай қарасаңыздар, үлкен шараға дайындалдық, қанша уақыттан бері экспоны аман есен өткіздік. Барлық ұлт келіп таң қалды, көрді, браво браво деп жаңағы шынайы сезімдерін білдіріп елдеріне қайтты. Ең мағыналы сондай бір жаңалық сол болды 2017-де. Және де жаңағы сіздер айтып кеткендей, бұрыннан аңсап жүрген, арманап жүрген атаққа ие болдым. Көп деген жағдайлар. Баспаналы болдық деген, анау мынау енді туған інімнің баласы туылды деген. Жаңалық көп дейсіз ғой. Адамдар қосылды деген, иә, әрине. Ең бастысы осы дастарханымызда нанымыз бар, әніміз бар, жүрегімізде ән, махаббат, иман болса сол амандық болса екен деп тілеймін. Енді келер жылға қандай жоспарлар? Қандай концерттер? Мынау бізде өңір-өңірден көп тыңдайды тыңдармандарымыз. Өңір аралап қашан концерт бересіз? Негізінде дәл қазір осы студияға мен сол концерт жайлы бір кісілермен сөйлесіп келе жатырмын. Сондай бір жақсы бір бастама деп айтайын, бастама болып жатыр. Құдай қаласа осы күн жылғанда, жеміс жидек піскенде деп, оны не қатысы бар десеңші. Сонда да көңілге сондай бір әпәден болып тұрған кезде осы Астана қаласына 20 жылдық, осы біздің еліміздің елордасы, сүйікті қаламыздың 20 жылдығына орай өзім бір творчестволық жанды дауыста жеке концертімді беретін жоспарым бар. Ендеше асыға күтеміз, міндетті түрде барамыз. Біздің тыңдап отырған тыңдармандарымыз да бүгін ерекше дауысыңызға, жанды дауыстағы дауысыңызға одан да бетер ғашық болып, олар да сол концертке барады деген ойдамыз. Және тек алға дейміз өзіңізге. Рахмет сіздерге де, тек алға, тек жақсылықтарға жете берейік. Әрқашанда осы жаңа жылда, 2018 жылда тек қуанышты, бақытты сәттерге кезігейік, жолығайық, жетейік. Тек алға. Маржан Арапбаева, тек алға. Солай мен. Тү-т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 ү
түн Тіршілік қайнап тұрса Көңілің сайрып тұрса Жасанып жайнып тұрса Дала сөндірме жандырынды Жазғырма тағдырынды Бақытқа әр күніңді Алдасада, өтпелі әр қашында Бәрі сәтсіз күн оралмасын Қағыға жолмасын Жүректің жоғалмасын Сәні арманың барда Шаршама талма Жасқанып қалма Жүре бірде алға Өмір сыныса Шанда өмірде Әр адам бақыт табады Барымызды, барлығымызды жігерлендіріп тек алға деп ән шырқап отырған осындай өзіндік тамаша энергиясын бәрімізге дауыс арқылы жолдаған Маржан Арапбаева Қазақ радиосының тікелей толқынында болатын енді бізде тыңдармандарымыз Инстаграм желісінде бір сұрақты қойыңызшы деп жатыр мен қоймаймын десем де қайта-қайта сұрап жатыр отбасы туралы айтсын жолдасымен қашан танысты дейді қалай танысты 2011 жылы жаңа жылдың қарсаңында 30 декабрь күні мен Бізде Астана қаласында Артем деген торговый центр білесіздер ғой. Белгілі, әйгілі сондай сөйтті менің. Жарнама кетті. Астана қаласының тұрғындары жақсы біледі. Жеміс жидек алуға барам. Аяз ат алдым. Ақша қаралдым, балаларға жанатын. Тың-тың, сура деласын, алышқа патата дейді, та дейді. Сол кейін салып алдым. Қолымда пакет-пакет багажға лақтырдым. Бычинг от алдым, кетіп бара тұрмын. Көршілес бір машина тоқтайды. Водитель. Сигнал береді, секунд сүріңіз дейді. Сұрып жатырмын, а девушка сіз вы не знаете, вам только что номер сняли, госномер там, гаишник. Как? Где? Қойып қоям аварийка алдына қарасам, номерім жоқ машинаның. Жүгіріп барып жаңағы іздейм ғой. Іздейм, кім шешіп алып таба алмаймын. Жарты сағат өтті. Осы сіздер секілді бір радиодан әптестеріңіз. Атын айтамыз айтпаймыз. Сол кісі хабарласады, Маржан, қайдасың? Міне-міне эфир қазір басталады. Мен кеш отырмын, радиоға асығып баратын. Сонымен сол сәтте мен айтамын осында болып қалды номерімді шешіп алды мен білмеймін не істерімді үлгермей жатырмын тоқтай тұршы деп ол айтады менің танысым бар таныс жігітім бар гаи қызметкері соған хабарлассам болады дейді номерін береді звондаймын алло саламатсыз ба иә сізді тыңдап тұрмын кешіріңіз мен Маржан Арапбаева едім менің номерім шеш тоқтай басынан асықпаңыз деп дауыс сондай әдемі о не деген дауыс приятно деп негізі қалжың ғой сонымен сүйікті жарымды солай тауып алдым сол кісі маған көмектесті кейін шай іштік бірге әңгімелестік қарасақ өмірге деген көзқарасымыз бір жерден шығып сонда бірімізді түсіне бастадық дегендей ал жаңағы жаныңызға көлікпен келіп тоқтаған жігіт ешқандай қатысы жоқ жоқ ол кісі біз соны ойлап отырмық қой сол жігітпен көлікпен тоқтап сұрады ма екен деп ол жігітте себепкер болып тұр ғой негізі енді танысуға әрине
Ол кісі болмағанда мен ары кетіп қалар едім. Нөміріңізді таппайтын едіңіз. Бір-біріне иә, бәрі байланысты болып тұр ғой. Былай қарасаң 30-шы желтоқсан, қар жауған күні танысқан екенсіздер. Былай айтқанда кептеліс болып жатыр, барлығы асығып, біреу елкамен кетіп бара жатыр, біреу қолда мандарин. Қар жауып тұр, күн суық. Кішкентай мен ғана өкшесі жоқ етік киіп алғам. Кешіріңіз, гаишексіз ба? Шешіп қалдым деп. Өз ұзын бойым жоқ. Былай тұрыңыз, бүгін жасамай деп, былай итеріп қояды мені. Кешіріңіз емес пе деп, қырық мен жүрдім жаурап, аяз дала. Сөйтіп сол жаңағы Ербол есімді, қазіргі менің сүйікті жарым маған. Сол кезде жауратты, қазір жүрегіңізді жылытып жатыр. Жақсы, енді дәл қазір енді әдемі әнге кезек берейікші, бізде кавер нұсқа бар. Өте әдемі бір байланыс болды. Иә, қар жауып жатқан күн. Қар жауған күн. Еркін Мәулен менің досым, өнердегі, өмірдегі сол жігіттің репертуарынан қар жауған күн. Енді бұл оңтүстікте жазылған ән шығар. Астанада қар жаумайды ғой, қар борайды бізде. Сондықтан дәл қазір қар жауып жауған күн деген тамаша әнді Маржан Арапбаева ән салайық бағдарламасында. Жанды дауыста орындайтын болады. Ең алғашқы қар сезімімде алғашқы дәл мұндай қар бұрын жер бетіңе жаумаған дәл мұндай сезім жер бетінде болмаған жаралғанда бүгін қайта барғалам мен сені көрдім сені көрдім сол кезімде мен сені көрдім аңсап жүрмін қар жауған күні келесің бе сезім бе еркен ақша қар болып көктен ақ қанатты періштелерде түскенің бетіне хат жаздым соны оқыды жаным жаным Маржан Арапбаева қар жауған күн деп Қазақ радиосының тікелей толқынында ән салған болатын. Маржан ханым, енді сіздің орындауыңызды дәл қазір мына жерден біз көріп отырып, орындауыңыздың өзі дауысыңыздан бөлек жаңағы қылықтарыңызға қарап, оның өзі бір жеке бір спектакль деп айтсам артық айтпағандығым болар. Маржан Арапбаева өзі сияқты шәкірттер тәрбиелеп жатыр ма? Бұрын ұстаз болып жұмыс жасағаныңызды білеміз мектепте, иә? Домбыра үйірмесін. Жоқ. Енді мектепте кәдімгі орта мектепте мен музыка ән күй сабағынан мұғалім болдым сабақ бердім бастауыш класстарға ал енді мұнда да бір былай айтқанда тәжірибем бар қарақат мектеп студиясында бір жылдан астам мен сол жерде вокал сабағынан оқушыларға сабақ бердім иә ал қазір жоқ
Болашақта енді, болашақтың негізінде. Әрине, ол мен үшін өте бір сүйікті бір тәсіл жұмыс, өткен балармен жұмыс жасаған өте сондай өзіме ұнайды. Былай айтқанда комик мұғалімін. Балалар, жиналдар, так, барлығымыз әңгімейміз, ән айтамыз. Кім дайын деп жаңағы, сонымен, апай, 45 минут өтіп кетті ма, солай тез бітіп қалды, неге деп жаңағы, не ұлғатады ғой. Пока-пока деп жаңағы, барым қолтырған, құшақтасып, сүйтіп-сүйтіп қоштасып, ертеңге дейін көріскенше жаңағы. Былай айтқанда, анам менің мұғалім болған, анам былай айтқанда, мен сол жағынан құсаған сияқты мамама, өйткені оқушылармен бір, былай айтқанда, сырлас, құрдас, дос ретінде араласып тілдесетін еді. Әрине, шектен шығып баратқан кезде. Ұрысып қоясын. Негізінде өте өзіме ұнайды. Ұрысып қоған кездер көбірек болды. Болады ғой енді. Балалар болғаннан кейін бұзықты жасап қояды дегендей. Өзіме өте ұнайды. Бірақ кішкене уақытқа байланысты, ол мен үшін жауапкершілік өте үлкен жұмыс. Аптасына міндетті түрде 3 рет балалардың жаңағы сабағын. Мен кетіп қалдым гастрольден, мен бүгін жоқпын, мен ұшып кеттім деген оларға қызық емес. Дұрыс емес. Сондықтан да кішкене айтам ғой, кішкене қартаямын. 60-тан асайын сол кезде келіңіздер, үйірме үлкен үйірме ашамыз. Сабақ беремін балалар деп жаңа қалжыңдап қоямын. Құдай қаласа кім біледі, енді келесі жылы мүмкін мектеп ашып жатармын. Ондай да жоспар бар, жоқ емес бар. Бірте-бірте соған келе жатырмыз. Енді өткенге сәл шегініп жасайық. Жалпы әрдайым позитивте жүрем, өзім оқушыларымды осылай тәрбиелеймін деп жатырсыз, иә? Студент шағыңызға оралайықшы. Шығыстың қыз, бұзық қыздары деген есіңізде ме? Өте-өте есімде. Жаңа сіз айтып отырсыз ғой, неге сіз сондай үлкен интервал жасадыңыз? Неге әншілік жағынан өзіңіз көрсетпедіңіз деп. Негізінде оқуды бітірдім. Мектеп бітірген кейін қыздар педагогикалық институтқа оқуға түстім. Сол жерде мен өзімді КВН жағынан жаңағы былай айтқанда аштыңыз өзіңізді. Сол жағында ашылдым, иә. Жаңағы Восточный Плутовке деп аталатын шығыс. Шығыстың бұзық қыздары. А, біз өзіңіз аударып қойдыңыз. Қазақшасы ойналады енді. Сол жерде капитан команды болып өзім жеп. Әне міне деген жаңа неше рольдер ойнап қытайша сөйлеп. Пародия жасадыңыз. Пародиялар жасадым. Сол кезде зал деген, о, не деген актриса деп. Көп қой, Шакин Айманов киностудиясы, Қытайдың өнері, Мария Лопес, Виктор, мне так страшно, помоги, деген сериалдар болып ататын ол кезде. Помните, Дикая Роза, боже мой, деген оның бәрін жаңағы басып өткен. Степашка, доброй ночи, малыши, Степашка, деген оның бәрі, Кащебе смертный, заморозил, заколдаю, всех превращу в тараканов, дейді жаңағы, помните? Иә, қазір есімізге түсіп отыр. Актер өте талантты. Сондай-сондай нәрселер болатын. Ал енді әнші ретінде ешкімді мені былай айтқанда не воспринимал дейміз ғой. Мойындамады сол кездері. Кейін жаңағы кейін ашыла бастадым. Сол қазір айтамын ғой, негізінде сәл болмаған, сәл болғанда кішкене бір демеп байқап қалғанда актриса болып кетуім мүмкін еме еді деп қоямын да. Қазір жайдарманның жұлдызы комедиялық жанрдағы именно. Ендеше жаңағы мойындамаған адамдардың көздерін тағы жеткізейік. Маржан Арапбаеваның қандай дарынды әнші екенін. Бізде өйткені уақыт өте аз. Соңғы вальсті орындаймыз деп келіскенбіз. Сондықтан дәл қазір ән салайық бағдарламасында, бүгінгі ән салайық бағдарламасындағы соңғы ән, соңғы вальс Маржан Арапбаеваның орындауында Қазақ радиосымен бірге болайық. Мен үміттің соншама зарықтыры, елімедің өзгемен сауық. Неге-неге суыттың сезімімді, өрте істіп демімбе жанып тұрым. Мадияға соңғы вальс, мұңға батып ойланам. Соңғы вальс, шүркө белі қаналам. Соңғы вальс, шүркө белі қаналам. Шүркө белі қаналам. Жүрек іздейді неге сені, сені махаббатым күнәлі емес еді. Соңғы бар жұмбағы ет шешуің жоқ, маған бәрі секілді ені сенді. Шырқы бәлі, шырқы бәлі, аналам.
соңғы болмасын. Әрқашанда бұл тек жақсы бастамасы болсын. Маржан Арапаева және радио Бен соңғы вальс деп ән шырқады. Дәл қазір өзіңізден бір әдемі түнгі тілек болсын. Түніміз тыныш болсын, күніміз шуақты болсын, нанымыз көп болсын, балашағамыз аман болсын, еліміздің абыройы жылдан жылға өсе беріп, және де ең басты менің арманым бүкіл әлемде бейбітшілік болсын. Амин, айтқаныңыз келсін. Және де өзіңізге де шығармашылық табыстар тілейміз. Әрдайым осылай Қазақ радиосына шақырған кезде жанды дауыста біздің эфирімізді осылай жандырып, өзіңіздің бойыңыздағы сол бір күш қуатты бәрімізге сезінтіп, жігерлендіріп жүре беріңіз. Қазақ радиосының тікелей толқынында болған Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, түрлі байқаулардың, халықаралық, республикалық байқаулардың, соның ішінде ең маңыздысы деп ойлаймын, ол әнші балапан байқауының жеңімпазы Маржан Арапбаева болды бүгін біздің студиямызда. Иә, бағдарламаны сіздер үшін жүргізген әріптесім Ерташ Шақпай. Және де Айдай Керім, Айгерім Оралбекқызы, құрметті радио тыңдарман, Қазақ радиосының толқынынан алыстамаңыздар. Әр қазақтың шаңырағында ұлы даланың үн жариясы Қазақ радиосы қосулы болсын. Әрдайым Қазақ радиосымен бірге болайық. Аптаның әр сейсенбісінде 22:00-де ән салайық бағдарламасын тыңдауға шақырамыз. Сау лайк. Лайктарыңызды аямай қойыңыздар. Дәл осы бағдарламада ән сау лайк бағдарламасында жанды дауыспен әдемі әндер орындалады. Тыңдап жүріңіздер, көріп жүріңіздер, естіп жүріңіздер. Бүкіл ұжымға мен тек қана творчестволық табыс тілеймін. Осы керемет музыкалық, былай айтқанда музыкалық марафонның ғұмыры, өмірі ұзақ болсын деп тілеймін. Өз қолданбамды дәл осы жерге қойсам. Қалай қарайсыздар? Дәуірдің үнінде халқымның сыры бар. Батырдың рухымен ақынның жыры бар. Бабамның ділі мен анамның тілі бар. Қазақ радиосы.